Бәріне сәлемдестер. Бүгін біз осы лабубу ойыншығы туралы әңгіме айтатын боламыз. Қызық болса, соңына дейін көріңіздер. Лабубу өте мейірімді көрінгенімен, оның артында қандай қорқынышты оқиға бар екенін білесіз бе? Ал лабубу түнде адамдарды бақылайды десемші, сенесіз бе? Ендеше сенбесеңіз, мына видеоны көріп шок боласыз. Мынаны көргеннен кейін ешқашан лабубуды сатып алмақ түгілі, оны ойға да алмайтын шығарсыздар. Бұл ешқандай өтірік емес. Лабубудың осындай қорқынышты қарағанын тек бір адам емес, TikTok желісінде бірнеше миллиондап адамдар көрсеткен болатын. Ойлаңыздаршы, бұны жай ғана қалдыруға бола ма? Жарайды, ол видеоға сенбесеңіздер, мына видеоны қараңыздаршы. Бұл видеоны көргеннен кейін түнде ұйықтай алмайтын шығарсыздар. Лабубудың өте қорқынышты қарауы және видеоның соңында пышақпен келуі. Бұлардың барлығын жай ғана қалдыруға болмайды. Ойлаңыздаршы, мынандай сүйкімді, әдемі лабубулар сіздің есігіңіздің алдына келіп тұрса. Есігіңізді ашар едіңіз? Бұл видеоны монтаждап отырып менің өзім қатты қорқып кеткен жайым бар. Сондай сүйкімді лабубулар осындай болады деп кім ойлаған? Лабубу қалай пайда болды? Лабубу The Monsters деп аталатын ойыншық топтамасының бір мүшесі болып табылады. Оның шыққан тегіне келетін болсақ, шығармашылық бренді Pop Mart. Лабубу шамамен 2016 және 2018 жылдары шыққан деп айтады. Қазіргі таңда лабубу өте сұранысқа ие ойыншықтардың бірі. Лабубу брелок ретінде жүреді. Оны сөмкемізге ассақ та болады. Ал тағы да басқа адамдар өздерінің контенті үшін де қолданады. Мысалы, әдемі лабубу мен әдемі эстетикалық видео. Кейбір теорияларға сенсек, лабубуды кейбір жұлдызы Blackpink'тің қайсы да бір участнигі осылай атақты қылды деп айтады. Бірақ бұл нақты емес. Қазіргі таңда лабубудың неше түрлі коллекциясы бар. Осымен менің видеом соңына дейін жетті. Соңына дейін көргендеріңізге рахмет. Сау болыңыздар. Маған тіркеліп лайк басып кетуді ұмытпаймыз.